Тин сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Інжірге және зәйтүнге серт, Синай тауына серт. Сондай-ақ осынау тыныш, бейбіт шаһарға серт. Шүбәсіз біз адам баласын ең көркем, ең керемет бейнеде жараттық. Содан соң оны ең төменге, яғни жаратылыс атаулының ең төменгі деңгейіне түсірдік. Алайда иман келтіріп, ізгі де сауапты істер істегендердің жөні бөлек. Олар үшін әсте түгесілмейтін қисапсыз сый-сияпат бар. Уа адам баласы, ендеше Алланың алдында есеп беретін әрі кесімді үкім шығарылатын дін күніне сенбеуіңнің себебі не? Алла үкім етушілердің ең әділі, ең абзалы емес пе?